Әр геннің ішінде түрлі нұсқалар болады. Біз оларды аллельдер деп атаймыз. Біреуінің түсі қызыл, енді біреу жасыл немесе көк. Бұл олардың бір-бірінен айырмашылығы бар екенін көрсетеді. Әр геннің бізде бірнеше нұсқасы болуы мүмкін. Сол нұсқаларды аллельдер деп атаймыз. Мұнда олардың қалай орналасып, қалай әрекеттесетінін көре аласыз. Бір аллель басым болып белгі береді. Қызыл үстем А, ал бозғылт көк рецессивті А. Қызыл аллель оның көрінісін басып, көкті әлсіретеді. Ұрықта екеуі жұптасқанда генотип А болады. Доминанттылық. Мұнда қызыл А доминантты аллелі, ал көгілдір А рецессивті аллелі. Қызыл аллель көршісін толық басып, фенетикалық картада да үстем көрінеді. Мына бұл талдаушы шағылыстыру. Біз таза доминантты АА мен рецессивті АА дараларын будандастырамыз. Әр торда А және А қосылып, гетерозиготалы АА түзіледі. Бұл жерде қызыл гүл мен ақ гүлдің гендері тең дәрежеде әсер етеді. Нәтижесінде жаңа гүл толығымен қызылда, ақ та болмайды. Аралық, яғни қызғылт реңк пайда болады. Сол жақта толық доминанттық. Ген А рецессивті А-ны жауып, нәтижесінде тек жасыл бүршік көрінеді. Оң жақта толықсыз доминанттық. Ар мен Ар бірге аралас түсті, қызғылт гүл береді. Селекцияда жаңа сорттар. Гүлдердің түсін қалағандай таңдау. Генетикалық мәлімет арқылы аурудың алдын алу. Ғылым ауыл шаруашылығы мен медицинаны түбегейлі өзгертуде.